Бүгінгі таңда өкінішке қарай елде балалар аутизмінің өсуі байқалады. Мемлекет өз кезегінде осындай отбасыларға барлық қолдау көрсетуге тырысады. Осылайша 2020 жылдың қыркүйегінде Таразда аутизм спектр бұзылған балаларға арналған «Мен ерекше» күндізгі бөлім орталығы ашылды. Бүгінгі таңда мекемеге 30 ерекше бала барды. Айта кетейік, барлық қызмет түрлері тегін. Аймақта аутизммен ауыратын балалардың саны артып келеді, мұны статистикада растайды. Егер 2015 жылы 13 бала болса, ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегіне 350 бала тіркелді. Тиісінше осы ерекше балаларға қызмет көрсету орталықтарының жұмыс істеуі қажет. Мен ерекше әлеуметтік бейімдеу және 16 орталығында балалар жұмыс күндері таңғы 9-дан кешкі 5-ке дейін болады. Олар үшін логопед, психология, дефектология, нейропсихология, бейімделу, дене шынықтыру, ойын бөлмесі және асхана кабинеттері қызмет көрсетеді. Айтпақшы, олардың кестесіне күніне 2 рет тамақтану, сондай-ақ сертификатталған мамандармен 6 сабақ кіреді. Баланың 2 жасынан бастап осы диагнозын білдік. Барлық мамандарға көрсетті. Барлық әдістемелерді көрсеттік. Осы психология маманына түсіп, өзінің балама және басқа балаларға көмектесемін деген оймен жұмыс атқара бастадық. Қазіргі таңда балам сөйлей бастады. Аутизм спектрі бұзылған балаларды дамыту және тәрбиелеу үшін ерекше тәсіл қажет. Педагогикалық ұжымнан құзыреттілік пен кәсібилікте, ең бастысы балаларға деген сүйіспеншілікте талап етіледі. Күндізгі бөлім орталығы аутизм спектрі бұзылған балалары бар отбасыларға психологиялық, педагогикалық көмек көрсету үшін қажетті барлық заттармен жабдықталған және 3 пен 18 жас аралығындағы балаларды қабылдайды. Аялым Шынасилова, Ислам Құдиярбек, Ербулат Жахаш, 77 News.